Ойланбай айтып қалды, ойланбай. Жеңілдім, жеңілдім. Ондай, ондай мағынада айтқысы келген жоқ жанрды, мен білемін, тек қана. Хакім абай айтшы, күнде жеңілем деп, мен де жеңілдім. Иә, иә. Сөз жоқ. Олжас. Олжас сөйлесінші, келе қойшы. Келе ғой. Билеп шықпаймыз ба не? Андай, бір түрлі болып қалдым. Олжас деген кезде тапырақтап ше. Неге? Сенің атың Олжас қой. Я негізі микрофоным артыма түсіп баратқан ғой, соң қалтама салып отырмын. А, бәсе, қалтасына салып. Бәсе, сасқалақтап шықтың ғой. Қалың қалай? Алина қалай? Жақсы барлығы. Керемет. Қыдырттың ба, көрсеттің бе Алматыны? Негізі кеше біз екінші бағдарламадан кеш шығып қалдық та. Бірақ жаңбыр жауды. Иә, жалпы кездесу болды. Бірақ бір жаққа барыпсыздар, иә? Әлеуметтік желіде көрдік. Ау. Негізі жаңбыр былай тұрсын, қар жауды ғой кеше, сол бүгін жата. А, кеше қар жауды. Көңіл күйі жоқ оның үстіне. Енді жарайды, әзіл қалжың ғой. Алина мен кеше стористан байқағанымыздай кәдімгі кездесулер ұйымдастырып, жаңағы қызға мейлінше қамқорлығын көрсеткен екен. Қалай қабылдады және таныстық жалғаса ма, Алинаны өзін шақырып жарнамадан кейін талқылаймыз. Кеше Олжасқа Қырғызстаннан арнайы Алина есімді үміткер келген еді. Кеше рас, екінші бағдарламадан кеш шықтыңыздар, бірақ дегенмен кездесу болыпты, иә? Иә, кездесу болды. Қайда бардыңыздар? Негізі екінші бағдарламадан шыққан кейін қатысушылармен бірге тамақ ішуге барып, сол жерде бәрі бір-бірлерімен танысты. Одан кейін өзіміз жеке кеттік сауда орталығына. Сол жерде кішігірім видео түсірдік, сосын сөйлесіп, сол жерде жүрдік негізі. Тіл жағынан қалай болды жалпы? Бір-бірлеріңізді анық түсініп тұрдыңыздар ма? Өйткені мысалға Арген бізді анық түсінеді. Алина кеше кейбір сөздерді түсінбей қалып отырған еді. Негізі мені түсінбей қалып жатыр екен, себебі мен тез сөйлейді екенмін ғой. Ол қорытып үлгермей жатыр. Одан кейін кішкене жай сөйлеп бастадым. Ал сен Алинаны түсінесің бе толықтай? Маған қазақша жеткізіп жатқан сияқты болады негізі. Орысша, қазақша, қырғызша үшеуін араластырады, бірақ өзім түсініп аламын примерно. Алинаға ұнады ма екен кездесу? Білейік, Алинаны шақырайық. Келіңіз. Сәлеметсіз бе, Алина. Қош келдіңіз студиямызға. Өте ерекше стиліңіз. Өзіңізге жарасып тұр. Біздің қыздар істеді ме шаш үлгіңізді, жоқ өзіңіз дайын келдіңіз бе? Иә. Дайын келдіңіз бе? Иә. Әдемі жарасып тұр екен. Иә, Олжас енді қатысушылар мен таныстырдым дейді, содан кейін барып жеке кеттік кездесуге дейді. Ұнады ма? Қалай болды? Өзіңіз айтып беріңіз тарқатып. Маға жақсы, жақсы, жақсы өтті. Жақсы, ұнады күшті. Бірақ не болды, не жайлы әңгіме айттыңыздар? Не ұнады, не ұнамады, ұнамаған сәттерді айтсаңыз болады, болса егер. Негізі қызық жағдайлар болды. Бұл қыз неден, Россиядан келген екен. Самолетпен ұшып, негізі Қырғызстаннан емес, Россиядан келген. Ресей дейді қазір. Иә, Ресейден. Мәскеу дейді ол. Сол жерде. Мәскеу ма? Москва. Негізі жол келе жатқан кезде негізі көп андай ыңғайсыз жағдайлар болған екен да. Соларды айтты. Неден рейс самолеттен ше? Нені багажын алып қалған, бір багаж сол жақта қалып кеткен Ресейде. Одан кейін келген соң аэропорттан түскен Қазақстанның, сол жерде бір таксиге мінген екен. Сол кісі кім екенін білмеймін, бірақ несіне апарып тастаған үшін гостиницаға сол 25 мың теңге алған. Ой, бай, содан кейін кеше Қазақстанның несін теңгесін примерно түсіндірдім да, осылай болады, мынандай деген сияқты вообще. Одан кейін интернеті жоқ бұл қыздың. А, енді ұялы байланыс. Аргенмен таныссыз ғой, неге алдын ала сұрап алмадыңыз барлығын? Кеше эфирге шыққанымда 24 сағат ұйықтамай келіп, маған шыққанымда біраз толқынданып, ұйқы емей болу, ұйқы жоқтан. Анан Москвадан келгеніме еще задержка болды. Келіп бұл жаққа білмеймін де такси жалғанды. Такси десе таксиге отырып, аэропорттан бұл жаққа шейін 2000 теңге екен, оказывается. Иә, иә. А мен маған деген 25 000 теңге алады. Масқара, Рамазан айында қалай ұялмайсыздар? Бірақ кеше отамда мен сағат 9-да келдім, уже 10:30-ға келіп қалыш керек, бір сағатта үлгеріп.
Сосын, өзінің жалдаған қонақ үйінің адресін білмейді, сосын соны іздедік қайта-қайта. Осы жақын жерде тұрам, бірақ гүлдер болды дейді. Оны анықтан сұраймын, неқтан сұраймын, сосын елден сұраймын, Еділ тауып берді адресті. Еділдің таппайтыны жоқ. Еділ. Еділдің бір жақсы жері көп қонақ үйлердің адресін біледі екен. Ya kişi niye gizli? Bermez. Yekinci bağdırlama karan son bağdırlamız tamam açtık. Sosun ayıttı. Biz ben birge jüksüdüp. Sosun biz Ahnur, Canhan şeyimiz ayıttı. O yüzden birinci kez yesüdüp. Cereydi. Biz ben tamam açtı valındır. Sosun özlerin adiline. Kenci öz kızım ben. Olacağız öz kızım ben. Biz onun delili var mı? Kece koyunlar aynalayın. Kece koyunlar dedim. Ne? Ahnur. Delili var mı? Delil var. Onu da koruyuk onu. Сөйтіп жаңағы алғашқы жаңағы кездесуді қатысушылармен бірге. Дастан, сен де болдың ба жінде? Жо-жо, мен жанда болған жоқ, мен сұрақ қойғым келді. Кеше Алинамен танысқан ғой, және де руым Найман дейді. Қырғыздарда ру бар ма деп таң қалдым да мен кішкене. Соған Шахмырза айта кетеді. Сен тестіңдер бар ғой. Сен қалай ойлайсың, қырғыздарда ру бар ма жоқ? Білген жоқпын. Кеше бірінші тестін шын айтамын. Мен де білген жоқпын негізі. Алинамен ұрсып жүрмін ғой, сіздер ру жоқ деп. Біз тек қана қазақтарда сұсынсотан кейін олар айтады, неге сіздерге қазақтарда ғана ру бар деп. Мен сөйтіп ойлағанмын ғой, тек қана қазақтардың ерекшелігі сол деп. Тамырларыңызды, тағдырларыңызды, өткендеріңізді білесіздер ме? Қазақ деген не мағына? Қазақ деген ұлт. А? Қазақ деген ұлт. Сол туа бітіп қазақ болдық па біз? Жоқ. 5 грамм кішкене білім қуаласаңдаршы айналайындар. Мына жерде Гүлбаршын әкем кім екенін білу үшін, қай елдің қызымын соны білу үшін іздеп жатырмын деп жар салды. Не үшін керек бұның бәрі? Қазақ деген ұлт қашан қалыптасты? Мен қазақ деген ұлт қашан қалыптасты білмейсіңдер ма не? Тарихты қалай, сен мектепті қалай бітірдің? Бұл сұраққа жауап бере алмасын. Жоқ, сен ұбытыңды қалай тапсырдың? Ең қарапайым сұрақ қой, Қазақ хандығы қашан құрылды? Мен 3-ке бітірген мектепті ұбыты тапсырмадым, 9-дан кейін кеткем. А? 3 қайсын білмейсіңдер ма? 1465 жылы ма? Ал 1465 кезде кім құрды оны? Кімдерден құрылды ол? Дұрыс айтасың, Өзбек хандығынан, Әбілқайыр ханнан бөлініп шықты. Бөлініп шықты, Керей мен Жәнібек хандар. Бірақ кімдер бөлініп шықты? Қазақтар. Ру мен тайпалар бөлініп шықты. Ру мен тайпа, қазақ деген сөз белгілі бір ру тайпалардың жиынтығы. Өйткені біз көшпеліміз. Ал енді қырғыз халқы қандай халық? Тура біз сияқты көшпелі халық. Тура біз сияқты, кәдімгі тура, бәрі тура біздікі сияқты. Тек қана кішкене Алатаудың оң жағын мекен деген, біз сол жағын мекен деген біз. Қалғанымыздың бәрі бірдей. Ал енді бізде ру мен тайпалардан құрылып, барлығымыз қазақ болып аталсақ, қырғыздарға не кедергі болды олай жасауға? Айтшы маған. Қазақта қанша жүз бар? Үш. Негізі қырғыздарда да 300 бар. 200 бір. Мен қателеспесем, 30 ұл, 10 ұл болып бөлінеді, иә? Және үш қанатқа бөлінеді. Оң қанат, сол қанат, қанат және ішкілік. Иә. Және ішкіліктің ішінде Найман деген ру бар. Иә, иә. Алина Наймансың, иә? Иә. Сон білген жоқпын мен. Енді біліп жүрмін. Дастан енді болашақта біліп жүр. Соны Алина, қош келдіңіз. Негізі видео барлығы жақсы шыққан, бірақ та сізге сұрақ қойғым келеді де, жалпы өз уақытыңызды бағалайтын адамсыз ба? Қалай деді? Өз уақытыңызды бағалайтын адамсыз ба? Цените ли вы своё время? Өз уақытыңызды бағалайсыз ба?
Öz baktımdı, eğer mağa kerektüü важный болсо, коротом. Eğer gereksiz bol bolsa korutmayın. Eğer ben halap tursam ya. Pikirimde aytasın, men, astın ola... sızıp, menin jeke pikirim, astın sızıp koyun qaytadan. Negizi men olayımda olsa, siz endi bunun tırmızda bolğansız ya. Balanız bar. Және де өзіңізде бір кішкентай баланы таңдап келдіңіз. Я, білмеймін енді, бір-екі ай таныстық болып қалатын шығар максимум, бірақ та мен екеулеріңіз бір үйленіп кете алады деп ойламаймын. Өйткені ол жаста әлі бала ғой. Не істейсіз екінші баланы? Кішкентай ойланып келу керек. Жалпы мен ойлаймын да осы ажырасқан баласы бар адамдар неге бойдақ жігітке келеді? Мен нақты сізге айтып жатқан жоқпын. Жалпы осы ажырасқан баласы бар бойдақ жігітті қинағандай болады да, мысалы сізбен таныстық тоқтап жатса, біз ол жасқа айтамыз, неге сен таныстықты жалғастырмадың деген сияқты. Кішігірім сол жақта. Ой, Мейірбек сау. Ойланып кел, білем сен балықтаңыз маған жабыласың, өткен сізде періштесіздер ғой. Ал менің ойымша, сіз енді кішкене басқа таңдау жасау керек едіңіз деп ойлаймын. Жоқ, жаңа Ақбар мен Жаннұрға да іштеңе шықпайды деп ойлаймын деп отырсаң, кім жағады өзі? Сен бәріне солай ойлайсың. Аха. Жоқ, наоборот, бақытты орна сен деген. Мейірбек, сен негізі имамда сөйлесің. Көп жерде айтасың, білесің ба, негізі ана кішкентай бала сияқты деп ше. Негізі іске келген кезде негізі сенің де кішкентай балалығың көрінеді әлі де ше. Олай жасқа қарап емес, кішкене басқаша да есептесең болады. Олжасты не обижайся, просто мен жеке ойым баған айтып кеттім ғой, асын сызып. Жалпы бұл жақта менің сыным саған емес, менің сыным Алинаға. Сын демей қойым, бірақ менің сұрағым сізге. Жоқ, жалпы енді бірден менен сезім ашылып кетеді деп олай айтпаймын. Мен мысалы сезіміме жауап бере алмаймын. Бір кезде бірден ашылуы да мүмкін, либо бір жыл сөйлесіп жүріп те ашылуы мүмкін. Сол сияқты ғой. Бірақ неге Мейірбек, қалай мысалдар бар ғой, мысалы ана болған ажырасқан қыздар жаңағы бойдақ жігіттерге тұрмысқа шығып, тіпті жасы едәуір кіші болса да тұрмысқа шығып бақытты болып жатқан мысалдар бар ғой. Өте көп ондай мысал. Я негізі жақсы мысал көп, бірақ шындық негізі көбірек қой бұндай мәселе. Менде мысалы бақытты дейсің, соны табасың. Мейірбек тек қана жаман жағын іздейді ғой негізі. Аха, жаман жағын. Негізі Шахмырза, Мейірбек сен айтып жатсың ғой, бір баласы бар. Бұл кісілер кішкене таныстыққа жақын, таныстыққа ашықташы. Осы күнге дейін саған да осындай да қызы келген жоқ қой, жалпы бір баласы бар. Хотя бы шығыр мысал. Барлығын бетіме басыңдар, иә. Баспағанда өзің Жаннұрмен түнде жүргенде бір талайсыңдашы, және үміткер мына жақта күтіп отырсың, көзің бақырайып болмай, өзің сол пікірге лайық болу керек шығар адам жалпы кішкене. Мен мысалы нақты айта аламын талабымда, мен болашақта ажырасқан немесе баласы бар адам келсе, мен шымылдықты ашпаймын деп нақты талабымда тұра аламын. Ертең мысалы Диярды айтты ғой, мен ешкімді бөліп жарып жатқан жоқпын, барлығы бақытты болуға лайықты, бірақ та тең-теңімен деген сөз бар. Бұл менің жеке таңдауым, жеке талабым, ешкімге навязывать етіп жатқан жоқпын. Бізде ажырасқан қыздың тағдыры қиындау болады. Осылай Мейірбек сияқты қоғам тең-теңімен, сен жаңағы сорт, жаңғырған не деуші ең, саты деп бөліп тастайды. Сіз сондай дүниелерді бастан кешірдіңіз бе, сондай бөліністерді? Ооба, кечирдим, көп нерсе болду. Бирок бар артта калды, азыр айткым келбей эле. Жок, артта калды гой. Мен не үчүн ажырастыңыз деген сыякты такырып эмес. Ажырасканнан кийин өмүрүңүз кыйындап кетти ме? Халык тарапынан жанагы көз караштар ауысты ма сизге деген? Ооба, ажырашкандан кийин депрессия болдум. Мен көп лечение алдым, алганда деген врач мага айтты, сага лечение жардам бербейт депчи. Өзімді мындай коробкадан чығар деп, бір коробкаға түсіп алғам да, ошол нерседен чығар депчи. Сен ажыраштың, менде үй бүлөмдө андай болгон жок. Наоборот, ата энемде, бир туугандарымда только поддержка болду. Ажырашкан жалгыз эле сен эмес. Баланын өзүнүн ырыскысы бар. Ырыскысы менен чоңое берет. Көрөтүн жарагы. Сен өзүңдүн, сен жашсың әлі, мен азыр 25-26-дамын, идеалист жашашың керек. Только период деп ушундай постоянно ушун деп да. Ол психолог айтты. Ата энем. Ата энеңиз айтты. Психолог да ушул сөздү айтып атат. Сага деген эркиндик керек. Мен калып атасың, ошол нерсени кылып кетсең, жеңип кетесиң, оорууңду дейт. Яғни ажырасқаннан кейін сіздің ата энеңіз кәдімгі қабылдады, иә? Яғни ойбай, ұятқа қалдырдың, не деген сұмдық деп айтқан жоқ, керісінше қызым деп көмектесті. Әйткен мен ажырашқанымда деген, күйеу тараптан мен жаққа минус жақ айтылған жоқ та, сенің қызың момти деп бір жолы заңын қылып алып айтып қойышқан жоқ. Сол үшін де рахмет. Ошон үшін аттайын, азыр до сих пор қаршы. Лучше сен өзіңнің адамыңды тап. Ал сенікі емес деп тұрады. Ата енем деген ата анасы. Ата анасы. Иә, ата анасы. Шахмырза айтып жатыр, ата енем өзің білгенін істе, мысалы енді өзің не қалайсың, соны істе деген сияқты ше енді. Психологты айтып жатыр мысалы, сіз өзіңіздің қалағаныңызды істеп отырсаңыз, мысалы ол жасты таңдап келдіңіз, Мейірбек емес, сол сияқты ғой.
Ya, yani Рамиля енді мына жерде тең-теңі мен деген сияқты сөздер кетті, жаңа саты деген сөздер кетіп отыр. Сендер қалай келесіңдер деп. Сен де кезінде келдің ғой мысалы үйленбеген жігітке танысуға. Қалай ұятың жіберді Мейірбекке сол қыз? Жалпы білмеймін осы сөздер тең-теңімен прям білмеймін, ұнамайды шымаған. Я жеркенішті, вот мен үшін жеркенішті. Себебі мен енді баламды дүниеге келгеннен кейін халық негізі күшті бір сөздер ойластырған. ЖСП деген мені, білесіздер ғой, я? Қалай? Қандай? Женщина с прицепом деген термин бар. Я, маған соны айтатын негізі. Және де, білмеймін, мен үшін ең сондай күлкілі сөз. Қалай? Мать-одиночка дейді ғой, қазақшасы қандай? Жалғыз бастана, я. Сол күлкім келеді шы осы сөздерге, себебі по факту біз жалғыз емеспіз уже. Бізде баламыз бар. Және де, білмеймін, мен өз өзімді бір самостоятельная мама дейм. Білмеймін, менде де, мысалы, послеродовая депрессия болды шы. Бірақ, білмеймін, мен үшін, я әрине, қыдырғын келет, сен жасын, ана жаққа барғын келет, ана жаққа барғын келет, келет, бірақ, мен баламсыз, білмеймін, более бір глубокий депрессияға күруші едім. Сол үшін менде... Бала құтқарды мені дейсің ғой. Бірақ yeah, мысалы қарашы, бір болайық және де балам. Жалпы осы үшіні керек. Оны айтқан едік. Бірақ қарашы, сол бір болайықты көріп отқан кезде мысалы. Мейірбек сияқты пікірлерді, Мейірбек енді ойбай, не деген сұмдық деп тұрған жоқпын. Ондай пікірлер бар қоғамда. Және Мейірбек айтқан сияқты пікірлерді естіген кезде, ол мысалы адамдардың, сол қауымның пікірі бойынша, сен ажырастың ба, енді өмірі ешқашан үйленбеген жігітке көз салмауың керек. Яғни өзің енді белгілі бір критерий бойынша, белгілі бір жаңағы жабық қоғамның ішінде ажырасқан жігіттердің арасында, тағдырластардың арасында ғана таңдай аласың. Сен соған келісесің бе? Жоқ. Білмеймін, ең өкініштісі, осында бір депрессияда жүрген жалғыз басты аналар сол сөздерге сене бастайды. Содан кейін я айтады, блин, енді шынымен де мен сондаймын деп. Және кімге, Жаннұрға микрофон беріңдерші. Жаннұр, Мейірбектің досы ретінде қалай ғана ұятың жіберді мысалы Нұрдәулетке бәліш жіберуге? Өйткені сен де ажырасқан қызсың, сен де жаңағы Рамиля айтқандай прицепімсің, сен де ол да жаңағы ешқашан жаңағы қалай айтсам болады. Жоқ, енді ажырасқан қыздар жалпы бойдақ жігіттерге қарамайды деген ондай заң жоқ қой. Заң жоқ. Бірақ Мейірбек сияқты ойлайтын адамдар көп та, просто Мейірбек өз ойын айта алады, ал көбісі іштей сақтайды. Өйткені халықтың алдында көбісі жақсы көрінгісі келеді. Ол түсінікті ғой, бірақ енді екеуің доссыңдар. Иә. Енді 24 сағат біргесіңдер. Білмеймін енді. Бұндай дос деген терминді алып тастасақ, мен сырттан қарап ерлі зайыптылар деп айтатын едім. Я мысалы, шын айтам. Шыны керек біз. Егер танымасам сіздерді. Және араларыңызда әңгіме болмай ма? Неге сен оны айтып жасайсың? Не үшін сен Нұрдан өткен? А неге мен бармауым керек деген сияқты бір пікір таластар болады. Және егер осындай дүниелерде түсініспеушілік бар болса, қалай дос болып жүрсіңдер онда? Жоқ, біз әрқашанда осындай нәрселер сөйлесіп тұрамыз және пікір таласамыз және де бір-біріміздің ойымыз көбіне бірге келмейді. Көбіне қырылып қаламыз. Бетіме басады, сен байдан қайтып келгенсің, не істеп жүрсің деп кәдімгідей бетіме басады. Негізінен ол адамдардың көзінше бетіме басқаннан көрі осылай оңашада барлығын шешіп алған. Қашан бастым сен бетіңе жандар? Сен басасың, сен мен бетіме байдан қайтып келгенімді. Жоқ, сонда байдан қайтқан қыздар не істеу керек? Жоқ, не істеу керек енді олар? Жоқ, Мейірбек, теорияңды сұрап отырмыз. Байдан қайтқан қыздар не істеу керек? Өкінішке орай әлемде мен сияқты қатыге жаман адамдар болады, енді өмірдің шындығы ғой. Бірақ та қараңыздаршы, мен ажырасқан адаммен дос бола аламын. Ажырасқан адамды екінші сатыға қойып жатқан жоқмын. Жай ғана тең-теңімен деген сөз. Бірақ бұл сатыға бөлу ғой. Саты мен ажырасқан адаммен дос та бола аламын. Мысалы, Жаннұр дәлел ғой, мен Жаннұрмен дос. Олар да адамдар дейсің ғой. Бірақ мені қалауы, мен ажырасқан әйелмен болашақ құра алмаймын, жай ғана талап қоя алмаймын. Жоқ, ол сенің просто. Барлығында бұрмалап тастады да. Тұра тұршы, Мейірбек, бірақ ол жаста ондай талап жоқ қой. Мен бағана сызып айтып кеттім, бұл менің жеке пікірім. Ал сіздің пікіріңіз қандай? Жарнамадан кейін және таныстық жалғасамыз, оны білеміз. Сонымен жарнамаға дейін ортаға Олжас пен Алинаны алдық және Мейірбек айтады енді жалғыз басты аналар, ажырасқан келіншектер өз теңдерін тапсын деп отырсың ғой, солай ба?
Енді ажырасқаннан кейін не істейді олар? Негізі енді сөзім бұрмаланып жатыр ғой. Негізі мен ойбай, ажырасқандар адам емес деген келтіріп жатыр. Құрметті қатысушылар, жоқ, сіз емес шақырса енді. Не істесін дегенде менің жеке ойым бойынша ажырасқан адамға тұрмысқа шығуы керек. Неге? Тағы да менің ойымша болашақта мысалы бойдақ жігіт жаңа ажырасып екінші тұрмысқа шыққан қызға бетіне баспауына кім кепіл? Сен баяғыда байдан қайтып келдің ғой деген сияқты мен соны жоспарлап айтып жатырмын. Мен мысалы ажырасқан адаммен дос та бола аламын, бірге шай да іше аламын, жанымды қолдаймын, жанымда барлығы жақсы болады деп, бірақ та мен ажырасқан қызға үйлене алмаймын, өкінішке орай. Өйткені бетіне басасың. Өйткені бетіне басасың. Мен мысалы, иә, мойындаймын, бетіне басып қалмауыма кім кепіл? Негізі ашу үстінде адам баласы не айтып, не қойған білмейді ғой, сондықтан мен со жағын ойлаймын. Бірақ дегенменен жаңағы айтып отсың ғой, иә, мен жалғыз басты ана деген терминге қарсымын деп. Бұл жерде жалғыз және ана деген сөздің өзі баласының бар екендігін меңзейді және бұл жерде жаңағы ажырассың, ажыраспасың ең әуелгі ол аналар және баланың қасында қалатын ана. Және бала дегенменен ана деп өсет, және ол кісілердің жаңағы ойбай сатыға бөлу мәселесінде бір жағдайда ғана келсем, ол кісілердің сатысы әлдеқайда биігірек болу керек, өйткені олар ана. Және толық отбасыға қарағанда әкенің де шешенің де орнын басалатын, басуға мәжбүр аналар. Және кейбіреулер бұл жаңағы миссиясын қалай жақсы орындайды, жаман орындайды, бірақ бұл миссиясын орындап жатқан аналарға менің ойымша мыңда бір алғыс айту керек. Бұл жерде енді Рамиля мен Жаннұр отыр. Және осы рахметімді айтамын деп студиямызға тағы да бір ерекше мейман келіп отыр. Айтпақшы, ол тізімнің ішінде сіз де барсыз, Алина. Және осы сіздерге рахметімді айтамын, анама рахметімді айтамын деп студияға талай көрерменнің 5-ші маусымдағы көз айыма жанашырлары өте көп және де солардың арқасында кәдімгі осындай дүниелерді өмірге алып келіп жатқан Аружан Беркінбаеваны ортаға шақырайық. Келіңіз. Алина, кішкене жайсыз сезініп тұрмын өзімді деп сыртқа шығып жатыр. Аружан, қазір микрофон жеткіземіз саған. Олжас қайда кетті? Мына жерде бір қатысушылар Олжасқа бар-бар деген соң шығып кетіп бара жатыр ғой, қал жағдайын біліп келсін. Саламатсыздар ма, қалдарыңыз қалай? Қош келдіңіз студиямызға. Қош көрдің. Ұлжан мысал, барлығы жақсы ма? Барлығы жақсы, иә, шүкір. Бұл енді мен дауысым жоқ деп сынамаңыздар, өйткені бұл деген анаға арнау, анаға деген сағынышымды осы өлең арқылы білдіргім келді және қатты сынамаларыңызды сұраймын. Әрине, және бұл жерде қазір бір екі сұрақ қоям, әнді орындамас бұрын. Жаңағы көп көрермендер сені Гүлбаршынмен ұқсатып, жаңағы тағдырларыңды, сыртқы бейнелеріңді емес, тағдырларыңды және екеулерің кәдімгі бір-бірлеріңді демесеңдер деген сияқты, қолдасаңдар деген сияқты пікірлер бар. Иә, әрине, мен Гүлбаршынды әрдайым қолдауға дайынмын. Өзіне де айтқам, Гүлбаршынның әрдайым қиын кезде қасынан да табылуға дайынмын. Ешқашан жылама, бақытты өмір сүр. Ендеше Аружан ретінде бір кеңесімді берші, жаңағы эфирді Гүлбаршынның жаңағы анасының үйі жаңағы өртеніп кеткен, анасын 19 жыл бойы көрмеген, бірақ рет көрген, оның өзінде бас тартқан, енді анасына деген реніші бар. Ол ренішті негізі жіберу керек деп ойлаймын. Іште обида ұстаса, реніш ұстаса, ол болашаққа үлкен кедергісін тигізеді негізі. Жай ғана жібере салу керек деп ойлаймын. Қалай шықты бұл ән? Тағдыр қандай? Тарихы қандай? Тарихы негізі менің жігітім, Азиз, болашақ жарым деп айтайыншы, тамақтанып отырғанбыз, ауыз ашып, кейіннен бір, білмеймін, бір мамам туралы айтып отырдым да, осындай болды, бір бала кезіміздегі бір хикаяларды, кейін отырдым да, өлең жазып берші маған, Азиз дедім. Ол отырды, бір сағаттың ішінде былай-былай өлең жазып тастады. Бір сағаттың ішінде шыққан өлең. Әні де сөзі де жігітімдікі. Әні де сөзі де жігітімдікі, иә. Демек, әнін де сөзін де сенің болашақ жарың бұйырса, Азиз жазған. Қандай керемет әннің тарихы бар. Ендеше барша аналардың құрметіне және Аружанның анасына арнаған арнауы дәл қазір ортаңызда. Жылы қарсы алайық, әнге кезек берейік. Mama.
Ерекше шыққан туында. Жандарым сол, әбден жылаттыңдар ғой біздің қыздарды. Бәрі жақсы болады. Жүр, отыра ғой орныңа. Және Аружан, шын мәнінде сөзіне мән бердім де. Кәдімгі сенің жан дүниеңде, ішіңде болып жатқан дүниелерді Азиз сезген сияқты жазыпты, иә? Иә, сезді. Менің әлсіз жүрегім әлі қаншасын ақтарға төзіп береді деп. Енді осы уақытқа дейін күресіп келе жатырмын, және әлде де күресемін, сынбаймын сынақтардан. Қанша құласам да, сынақтардан сүрінбей өтіп келе жатырмын. Сынбаймын әлде. Сынбайсың әрине. Елің барда, жанкүйерлерің барда, осындай жанашыр жоба бар кезде әрине сынбайсың. Тек қана алға ұмтыла бер, өрби бер, өркендей бер, өсе бер. Және жалпы осы жобада табыспасаңдар да, жынағы бізде тілектес болып жобаның сыртында бақылап жүрміз ғой. Азизді бақылап жүрміз, екеулерінің таныстықтарынды бақылап жүрміз. Менің ойымша шын мәнінде сені бақытты қылуға жаралған ер азамат сияқты. Шын мәнінде сен соншалықты іздеген қамқорлықты, соншалықты іздеген анаңның бере алмай кеткен жылуын беріп, сені еркелетіп жатқан бір ер азамат жолыққанына мен көп рахмет айтқым келеді. Азиздің өзіне де кеше ресми жеке жаңағы танысып қауышып жатырмыз. Және бұндай ер азаматты дер кезінде байқап қалған сен де мықтысың, жарайсың дегім келеді. Ол да бір анаңның ықпалы шығар, саған тілектес болған. Ең бастысы енді бәрі жақсы болсын. Өйткені өзің елестетші, Камила, енді екеуі үйленсе, отбасын құрса, Азиз өзінің жаңағы қайнанасына, өзінің анасына Аружанның жүрегіндегі мұңды сезіп, өзі енді ән ретінде тарихқа таспалап кетті. Яғни бұл ән ары қарай өмір сүреді. Бұл әннің құдіреті біз өмірден өткен өтсек те ән қалады. Және бүкіл жаңағы анасын аңсаған балалардың анасына деген құштарлығын, мейірімділігін әнмен жеткізгісі келетін балалардың ұранына айналуы әбден мүмкін. Сондықтан сенің анаң өсі әнде өмір сүреді. Кеше таныстық қой Аружанның жігітімен. Бұрыннан бері танысқым келіп жүрген еді өз басым. Кеше ойын ойнадық бірге. Негізі адам жарысқан кезде, бір-біріне кәдімгідей бәсекелес болған кезде адамның шынайы бейнесі ашылады ғой. Және Аружанның жігіті сондай жұмсақ, сондай ақ көңіл, сондай бір ер азаматтарға тән қасиеттер бойына біткен ер азамат екен. Өзім өте қатты риза болдым. Барлығы жақсы болсыншы сендерде. Сен қырсықпа енді. Қырсықпа. Барлығы жақсы болсын. Ата-аналармен танысамыз деп жатқан едің. Осы айдың соңына дейін таныстық болады. Алла қаласа, иә, бұйырса. Тойға шақырасың. Міндетті түрде шақырамын. Келіп мына жерде айтып келіңдер, иә. Міндетті түрде. Міндетті түрде. Иә, Аружан енді анасына деген арнауын шырқап жатыр. Өте сондай әсерлі сәт. Және қазір шағын жарнамадан кейін Алина мен Олжас қайда шығып кетті, не болып жатыр жалпы, соған назар аударамыз. Алыстамаңыз. Құрметті көрермен, жарнамаға дейін Аружан анасына деген арнауын шырқаған еді. Және мені қолдаушылардың арқасында деп бекер айтқан жоқпын. Қолдаушы апаларыңнан жылы-жылы тілектерімен бірге келген, хатымен бірге келген сыйлықтар бар. Біз сені туғанымыздай жақсы көреміз. Әрқашан сенімен біргеміз деп жіберіпті. Құтты болсын әні. Иә, қошеметпен Аружанды шығарып салайық. Және Алина бәрі жақсы ма? Иә, жақсы. Біз түсінбей қалдық, сіз ашуланып шығып кеттіңіз бе, қысылып қалдыңыз? Ашуланған жоқпын, түсі толып қалды. Мейірбектің айтқан сөзіне мен жауап беріп кетсем болады ғой. Әрине. Мейірбек айтып отыр, ажырасқандар тұрмыс құрғанға болмайды, ошондай мәніндечи. Болмайды емес, тек қана ажырасқандармен тұрмыс құрсын деп. Бірақ мен айтқым келеді, не үшін ажырасқан адам бойдақ адамға баруға мүмкін емес. Деп ойлайды. Адам баласына
маңдайына не жазса ошоны көрөт экен да, тагдыр сүйлөгөндө адамдын унчукпай калат экен. Тагдырыңа эмне жазылса ошол нерсени көрөт экенсиң дагы, уже артта калып калат ал. А Кудай айтат экен, аракет кылсаң берем дейт. А аракет, а мен мисалы үчүн аракет кылып келип атам да, ошол нерсени азыр. Сол нерсе мен толуктура кетейинчи негизи. Я Мейрбек, Мейрбектин өз үчүн орунда айтылган пикири Айлина үчүн орунсуз болду да. Сол себептен негизи шыдай алмай сыртка чыгып кетти бул. Содан кийин мен Мейрбекке айтайын дегеним, кеше Мади айтты го, эч качан деп айтпа деген сыякта. Шын мен де эч качан деп айтпа. Сен казыр ажыраспаган адамдардан мыктырак болуп турган чыгарсың, бирок убакыттан мыкты эмессиң. Убакыт сени өз орунуңа коёт, бирок олай таңдайсып көкүрөктү көккө көтөрүүнүн кереги жок. Ажырашкандар, ажыраспагандар деп бөлүнүүнүн да кереги жок. Жок, мейли го, мына жерде баары. Мен айта кетсем бола ма, осы коомдо 80% адамдын ою осындай ау, бирок да аны признавать этпесе да иштей ол ой болот. Жана да мен Алина сизди жаман болсун деп айтып жаткан жокмун. Болочокто сизге сөз тимесин деп билмейм энди. Тең-тең мен деген сөзүм үчүн ушунчама сынга калып жатырмын го, бирок да бул менин жеке оюм, бирок да таңдауды сиз өзүң жасай аласыз. Менин оюма болот, сиздин тагдырыңыз өзгөрүп кетпейди го, сиз өзүңүз таңдайсыз. Бул менин жеке пикирим, жеке оюм. Эми караңызчы, Олжас айтайынчы, Мейрбек айтып жатыр го, кызга катты тийип жатсың, э, бирок да бул жерде мен Жангалидин пикирин ал күнгө дейин билемин. Мен ажырашкан болсам да, бойдак кызды аламын деп айткан. Сонда ким кимге тийүү керек, ким кимге калат, мен түшүнбөдүм. Ажырашкан жигит отур, мисалы, бирин сонду үйлөнгөн, бирок бойдак кызды каалайт. Каламайт ажырашкан кызды. Ким кимге тиет онда ондай жагдайда? Мен Жангалидин адвокатым ба, өзү жооп. Бул формуланы бузган Дияр гана. Жок. Мади сенчи. Негизи Мейрбектин айткан сөздөрү менин 6 жылгы мурунку айткан сөздөрүм го, дал солай айткан болотмун да. Энди айтып турмун го, убакыт келе баарын түшүнө берет экенсиң да. Ким мен ким үйлөнүү керек экенин, ким мен ким отбасы курго керек экенин аны биз чечпейбиз да, аны тагдыр чечет, Алла тагала чечет. Эми баарын чечип атам ошо ким ким үйлөнүү керек. Энди жок, Мади энди 6 жылда имам болуп калыпсың, кутту болсун энди. Билмейм энди, биринчи маусумда мындай эдик, биринчи маусумда андай эдик, кыздарды сыйлайтын эдик. Замира менен төбөлөшкөн ким, мен ба, сен ба? Так что давайте не будем ол кезде кызга жигит төбөлөшөт деди го. Биринчи маусумда баары болбой, идеал болгон деп, биринчи маусумда истемей ак койгон, талай кырылып колготка жыртылган го мына жерде. Эми өзүнчө отсуңдар. Биринчи маусум имам деп, энди мен де биринчи маусумдан чыккан адам, бирок да ар маусумдун өзүнүн катеэлиги болот, дурус жактары болот. Мына жака келип алып, ойбай, анда өмүр көргөн негизи биздин кезимизде деп акыл айтат да, сен баганда халга сыяктуу эмне бул жакта келип отуруп. Билмеймин. Ойбай деп анда акыл айтаттым, бир эксперт болуп келип атайын. Жарайды, бирок олай катты энди өзгерсиң, молодец энди. Маскаңды шеше кой, айналайын кандай экениңди билемиз го. Мейрбек, Мейрбек, осы теорияңдын жалгасы ретинде карастырайыкчы. Мен мисалы ажырашкан кыз ажырашкан жигитке гана турмушка чыгуу керек деген сенин теорияң, э? Менин жеке оюм ажырашкан жигит турмушка чыкпаган кызды карастырууна уруксат ба? Вот осы маселени. Менин негизи сөздөрүм заң болсо, жок. Мен айтайын онда, мен заң чыккан кийин ким кимге турмушка чыкты таңдап берем онда. Мисалы ажыраспаган, ажырашкан жигитке ажыраспаган кыз болайын, э? Ау. А? Түшүнбөдүм эмне дедиңиз? Мисалы ажырашкан жигит турмушка чыкпаган али. Жанагы жасы 18ге энди толган кыз менен сүйлөшүүгө жана үйлөнүүгө уруксат ба? Алдыма келсин, батамды берем. Неге сонда сен жигитке батаңды бересиң де, кызга батаңды бермейсиң? Бул жакта мен баган айтып кеттим го, кызга не кыз баласы негизи осы жигитке караганда сөздү көбүрөөк эстейди, кыз баласына всегда сөз тиеди, бирок эркек энди табигат го, шахмаза сиз аны менден сонда эркектерге болот, менден жакшы билесиз, просто сиз менен андай сурак кой, бирок анын жообун өзүңүз ак билесиз го, просто вы хотите чтобы я ответил, бирок кыз баласына сын келеди го көбүрөөк, шахмаза, вы же знаете это. А сен сынама аны? А сынамаганда мен сынайм негизи, мен всегда мен болду шындык жапшы болсун. Мен негизи шындык бул айтпайм, мен коюңдаршы бул. Жок, мына жерде жана кындызды айтып атыр го. Мен мени меңзеп отур го. Мен я жок, Мади де туура сондой. Жок, мен 5-чи маусумда негизи пикирим сондой болгон негизинде. Кийин ол пикир осу 6-чы маусумда келген кезде айта кеттим го, өзгөрүп кетти. Махабат бар жерде ол турмушка чыксын, чыкпасын, шын гашык болатын болсоңчу, мейир ондай нерсеге карамайсың. Замирамен төбөлөшкөн жигит не дейди? Бола ма жигитке үйлөнбөгөн, турмушка чыкпаган? Мен Замирамен төбөлөшпөгөм. Замира ол өзү солай жылкынып, онун өзү мынез сондай экен да. Энди мен байкоом боюнча мейир 6 жылда жакшы урусуп үйрөнүп алыпсың. Я негизи бакытсыз болсоң осылай отурушуп кетет экенсиң, энди үмүткө жок, хотя бы жобага бир пайдам тийсин да, хотя бы сөйлөп отурайын деген. Анын аузуна өткөндө Замира түкүрүп кеткен. Бәсе неге өзгөрүп кеткен? Камила ханым негизи осындай ысык. Жок, энди Мейржан. Ой, Мейржан деп, Мейрбек. Былай да, әңгімен сен жаңа айтып отырсың ғой, ақыл кіріпті деп. Кез келген адамға уақыт келе ақыл кіреді екен. Ал саған әлі кірмегеніне таңғалып отырмын да. Аха. Не жерде?
Жоқ, мына жерде просто наконец-то Мади оралды бірінші маусымда. Мені төмендету арқылы өзіңді жоғарылатып жатсың ба деді. Жоқ, мәселе ода емес. Сен мына жерде отырып алып, мен байқауым бойынша, енді мен саған інім ретінде, бауырым ретінде қарап жүрмін де арқашанда. Осы кезге дейін мен байқап отырмын, кешеден бері 2 күн болды да байқауым бойынша, сен ондай сөзің сарказм ретінде қабылдап, жаңағы бәріне андай пікір айтуыммен өзім бір статистикамды көтеремін деген сияқты. Мен хайп үшін келген мәдени. Иә, хайп үшін келген байқалып отыр ғой ол енді. Мен болашақта блогер боламын, потом әнші боламын, актер боламын. Осы хайп үшін келдім бұл жобаға. Иә, мойындаймын, хайп үшін келдім, иә. Тағы айтарым бар ма? Еще вопрос. Жет, Бейірбек. Просто енді бір жерде саған айтып отқаным. Бірінші маусымда сен жасадың хайпты, соң көре алмадым енді. Кезінде жасап алдым хайпты. Бірінші маусымда деп кім айтты? Қазір өзі жаңағы түсініксіз әңгімелерге толы негізі мәдидің ғой. Мейірбек. Кеше таң қалдырған жай бар еді. Жоқ, ол қазір ол Мейірбектің соңғы сөзін айта салайын деген ғой. Мейірбек, бұл жерде саған қатысушылардың айтып отқаны сенің пікірің дұрыс емес деп айтып отқан жоқ та, сенің пікіріңе пікір талас қосып жатыр. Мен саған айтып отқаным ақыл емес. Менің өзімнің жеке ойым осы кезге дейін толыққан. Мына қара, ажырасқанға ажырасқан тию керек, немесе ажырасқан қыз бойдақ балаға тимеу керек деген пікірді көп айтып кеттің. Мәди, сен неге ажыраспаған қызға сөз көз саласың? Айтшы маған. Так, кімге? Жынды болып қалайық мына жерде. Кімге деп? Ей, жаңа ғана ақылшы едің ғой бәріне. Ей, жігіттер не болды? Өмір ғой, мойындасаңдаршы деп отырғансың. Қайдасың? Мойын, ақерке жайында әңгіме болып жатыр ма? Дәл өзі. Иә. Енді ақерке өте жақсы, өте әдемі қыз, иә. Біз дос ретінде сөйлесіп, енді кеше бір анықтама беріп кетейінші. Кеше бір жып-жып болып кәдімгідей жарысқа қатыстық, және ол жерде ер адамдардың көздері жабық, 10 қыздың арасынан өзінің жарының қолын табу керек болды. Секунд саны өте аз. Мысалға 10-20 секундта Әлібек менің қолымды таба алмады. Тағы да 4 жыл отауласқан тағы блогер жұптар арасында олар да сол уақытта өзінің жарының қолын таба алмады. Бірақ қол ұстаспағанбыз ешқашан деген Мәди ақеркенің қолын 10 қыздың арасынан 17 секунд ішінде тапты. Не дейміз енді? Жарайды енді. Не дейміз онда, сол таптым. Қалай таптың? Өйткені қолынан ұстап көргем да, таптым. Неге онда қолынан ұстап көрмегем деп айтасың бағдарламада? Бағдарламада ұстап көрмедім деп айтқан жоқпын ғой. Сөйтіп айттыңдар. Өмір қолым ұстап көрмегенбіз. Жоқ, өмір деген жоқ, мынандай жағдай болды. Біз бағдарламаға дейін енді әзілдесіп жүрдік те. Ағыркегеміз бұрыннан болғанда осы бағдарламада таныстық. Осы танысқанда мен қонақ болып келген кезде бір жылдай бұрын ағырке осы жерде қатысушы болып отқан. Сол кезде бірінші рет көрісіп, сол кезде танысқан болатынбыз. Одан кейін жиындарда былай көп көрсетін болдық та. Одан инстаграмда сөйлесіп жүргеннен кейін былай араласып кеттік. Негізі ажыраспаған қыз ғой, неге тиісесің оған? Менен тиісуге болмайды деп жатқан жоқпын ғой. Мен енді сіздерге не деп айтып отырмын, осы жыл кезге дейін менің пікірім өзгерген ол жайында деп. Өйткені өмір менің өзім алдыма алып келіп қойғаннан кейін бәрін көргеннен кейін сіздерге айтып жатырмын. Сөйтіп ақеркенің басын қатырып жүре беремін дейсің ғой. Кешегі әңгімені айтсаңшы Мадияға ақерке жайлы. Қандай әңгіме? Жоқ, негізі шақырсаңызшы, жақсы келеді. Негізі кеше болды, духы жетпейді. Жоқ, қатысушылар тарапынан да мындай әңгіме болғанда екеуіңіз күшті жарасып тұрсыздар. Қатысушылар кінәлі, өзі қаламайды ғой. Жарайды, духы жетпей ме, қоя сол микрофонды. Ертең бірдеңе болса сіздерді кінәлап шығасыздар. Өскен кезде микрофон аласың. Шақырса, негізі ақеркені шақырудың керегі жоқ, ол шақырмаса да келеді ғой, білеміз ғой. Мен білетін ақерке болса хайп үшін барлығына дайын қыз деп ойлаймын. Мейірбектікі әйтеуір бәрі хайп. Иә. Негізі ақерке, иә, көңілім бар ақеркеде. Егер ақерке осында келіп жатса, мен жаңағы қарсы емес, даже дос ет. Ол өте жақсы болады деген ойдамын. Мәди, негізі жаңа дос ет шақырдың ба, шақырмадың ба осыны? Мен оны шақырған жоқпын, бірақ енді эфирде басталып кеткеннен эфирде айтамын, егер ақерке осында келетін болса, мен ақеркемен. Мәди, келетін болсам, келішім бе? Ау? Келішім бе, келетін болсам? Ағырке, Ағырке егер көріп отса, қарап тұрып айтсаңшы, Ағырке егер көріп отса, осы бағдарламаға келетін болсаң, мен сенімен танысып көргім келеді. Танысып көрінбеді, танысқанбыз, бірақ ары қарай одан да келетін болсаң болғанда, былай мимо өтіп бара жатып, кәдімгі жол жөнекей соғып кетсең деп тұрсың ба, қалай болып тұр? Ағырке, осы бір болайық бағдарламасына келші. Мен сені шақырамын ба? Не, кімге келеді? Жоқ, енді жан жақтан жамырамай біреуіңіз тыңдаңыздар да, міне шақпен сөйлесейінші, жарай ма? Шақ, егер мен не саған сонда мына жерде? Ау,
Жайдан жай отырмын ба? Енді Шақ екеуміздің басталған әңгімемізді ойнасам. Жарайды, араласпай деген ғой. Егер Ағырке енді сыртта да танысып барған сөйлесіп берсек болады. Бірақ енді әңгімені осы жерде бастап жібердіңіздер ма? Енді бәрін көзінше айтам. Иә, Ағырке ұнайды маған. Қыз ретінде. Егер Ағыркенде көңілі болатын болса, мен осы бағдарламада сіздердің көздеріңізше Ағыркемен танысқым келеді. Дейді әтер, әрең пәрең әтер 6 жылдың ішінде өскен түрін көрсетті ғой енді. 10-шы сыныптың оқушысы қысап, үйтіп-бүйтіп енді келсең, бара келе жатып кіріп кетсең, осы жаққа кіріп шықсаң, мен енді бақытты болатын едім. Дұрыстап қашан үйренесің? Қашан үйренесің осы? Ағырке. Жақсы, шыны керек, мен өзім анасқаннан кейін әлі қарым-қатынаста болмаған соң. Бірақ ол кезде Мейірбек не дейді екен, маған қызық. Жаңағы, тек қана қыздарға ақшамаң жетемей. Ажырасқан жігіт неге жаңағы тұрмыс құрмаған қызға сөз салып жатыр, шақырып жатыр, не деген сұмдық деп наразылығы жоқ. Міне, әділетсіз, иә? Иә. Әділетсіз ғой, иә? Не үшін? Мысал үшін Мейірбек айтып отыр, ажырасқандар деп қаршы ағачы, бір оқушының маңдайына жазылып қалса, біздің қатарымызға қосылып қалады. Иә, егер сондай маңдай. Ниетіңізге. Ең бастысы бұл жерде, Алина, қатты мұңаймаңыз, өйткені сіз Мейірбекке келген жоқсыз ғой. Да, бір нәрсе айтып кетейінші, пожалуйста. Ажырашқан қыздар, ажырашпаған қыздардан айырмасы, бір жеті жашауда опыты бар болады. Болғаны ажырашты деген аты бар аның. Бірақ жашауға келгенде, жашау үйленді болды емес та, ары қарай жашаш керек. Ошол үйленменен қосылып, ошоның ішінде қанша семья болса, ішінде қанша адам болса, ошол адам әрбірінің характерін изучать етіп шығыш керек. Ошоға біз уже даярбыз да, ал бізге уже қиын емес. Адам менен сүйлөшүп ошол үй бүлөгө кошулуп кетесиң. 20 жыл атенең үйдө чоңойдуң, андан кийин башка үй бүлөгө барасың, өмүр бою ошол жакта жашайсың. Ошого атенелер дагы туура караш керек. Себеби бир жылда деген келин үйрөнүп кетпейт. Ага деген жок дегенде 5 жыл убакыт керек. Энди үй болууга даярбыз дейсиз го энди. Үйлөнүүгө да үй болууга да даярбыз деп. Энди бул жерде Мейірбекке келген жок кой, Олжаска келип отур. Сондуктан Олжас, энди сенин көз карасың кандай энди? Жалпы негизи бул такырып сол ажырашкан адамдарга өтө оор такырып го негизи. Бирок энди мен айтпайм. Мен андай әңгімені қандай тақырып қозғалу керек жайлы айтпаймын да, бірақ келесі жолы Айлина ортаға шыққан кезде ол тақырып мүлде қозғалмай қойса деген ойым бар еді. Ой, енді әр адамның аузына қақпақ болып жүре бер. Сен өзің шешіміңді айтсаң, ұнай ма қыз, жоқ па? Иә, таныстық жалғасады. Таныстық жалғасады. Қыз ұнайды. Қыз ұнайды, иә. Және жас та мәселе емес, ажырасқан да мәселе емес. Ертең оны сылтауратып мына жерде жаңағы бұлқылдап отырмаймын. Жоқ, Шақ мырза, жаңа айттым ғой, мен бір күнде ашылуым мүмкін, бір жылда да ашылуым мүмкін деген сияқты. Ой, енді танысып түсінеміз ғой, танысып көріп отырмыз ғой енді бірден енді. Қазір енді жан дүниесі болғанда алғашқы таныстық нәтижесінде сырт келбеті бойынша қазір мысалы өзіңнің талғамың бойынша жауап бере аласың. Ұнай ма қыздың болмысы, жан дүниесі? Бір күндегі неден галстугы бар, иә? Аха. Жігіт сізге ұнай ма? Иә. Жасы кіші екен деген сияқты бір кемшіліктер. Жасы кіші болғанменен, бірақ ой жүгірісі. Ой, болды онда, болды онда. Жарайды, ендеше таныстықтарыңыз баянды болсын. Бұл ұншықпай көп сөйлемейді. Бір сөзменен айтып қойды, болды. Артын қарабайтындай, майдалап отырбайды. Бір сөз айтады, болды. Ей, жарайсың. Ендеше таныстықтарыңыз баянды болсын. Келесі кездескенше деп шығарып салайық онда.